Актердің басты міндеті өзі сомдаған рөлді көрерменге тиімді жеткізу. Әртістің бойы дарын, талант, сезім мен қиял секілді ұшы-қиыры жоқ түрлі қасиеттерге толы болуы тиіс. Мұны өңірімізге ресейден іссапарлатып келген Ресей театр өнері институты педагогтарды растайды. Олар бірнеше күннен бері қаладағы жас актерлерге шеберлік сағатын өткізді. Мы с ребятами занимались физическим тренингом. Біз осындағы ұлғыздармен актерлік шеберлік, режиссура, сахналық сөйлеу және сахналық пластика бойынша театрлық білім беру мәселелері бойынша тренингтер, шеберлік сағаттар мен дөңгелек үстелдер өткізіп жатырмыз. Акробатика, пластика, дене шынықтыру мен байланысты жұмыстар болды. 40-қа жуық қатысушының жартысы студент болса, жартысы актерлер. Әрине, тәжірибелі әртістер өздерінің жақсы көрсетті. Жастар да осал емес, бірақ олар әлі де болсын кәсіби қызметтің не екенін соңына дейін түсінбей тұр. Кетис театр өнері институты Ресейдің жоғары оқу орны, Еуропадағы ең ірі театр университеті. Ресейлік оқытушылардың бүгін Терскейдегі соңғы күні. Олар үш күннің ішінде Николай Погодин атындағы облыстық орыс және қуыршақ театрларында болып үлгерді. Жалпақ жұртқа жақсы таныс үздік жоғары білім ордасы өкілдерінің біздің өңірге келуі зор жетістік, дейді Сәбит Мұқанов атындағы қазақ сөз драма театрының көркемдік жетекшісі Дәурен Тойбазаров. Ол нені білдіреді? Ол бізге үлкен актерлар үшін үлкен бір серпіліс, өйткені біз сонау Ресейге барып қазір бір топ актерларымызды бірден жібере алмаймыз. Оның барлығы үлкен уақыт талап. Сондықтан біз бұл кісілерден келіп жаңа мастер-класс дейміз ғой, енді шеберлік сабағын жүргізуі, ол жаңа актерлар өзіне қажет, ауадай қажет актердің өсуіне әрмен қарай жоғарылауына үлкен ала алмай жүрген дәрістерін осы кісілерден алып жатыр. Меймандармен өткен брифингіде шеберлік сағатына қатысқан ұл-қыздар көкейлерінде жүрген сұрақтарын қойып, жаңа дем, серпіліс үшін алғыстарын білдірді. Ақжүніс Мұқатай, Шерназ Иманов, МТРК.